Mine bugün Kazakistan Respublikası'nın tevhidistliğinin 10 yıllığına karşısında ülken kos merekene karşısalgalı odamız. Birinci, bugünkü 7 Mamır Kazakistan korkavuşlarının günü, otan korkavuşlarının günü, 7-2-3, 9-3 Mamır günü, Ulu Jeniştin 76 yıllık dumandı toyu. Osu Ulu 2 merekemen sizlerde kutluktauğa şin jürekten ruhsat edinizler. Yani osudan 76 yıl burun kollarına karu alıp otanı korkağan aksakallarımızdı. Yani sol kişilerin yerliğini jalgastırıp Afganistan'da internasyonaldık askeri azamattık borçunu ötegen jawıngerlerdi. Yani Çernobıl apatında Kazakistandıktardın atınan ülüs kosup sol apatka apattan saktau üçin otanımızdı karşı ımtılgan bizim jas öspirim jawıngerlerimizdi sahnaga şaqırsak dep otırmız. Sonduktan sahnaga Ulu Otan soğusunun ardagerleri bizim kadırlı aksakallarımız Aşırbekova qaydı. Bu kuralı akbarat kurallarından, kino filmlerden,
körüp jürgen, eşitip jürgen kezen keşegi 1941 yılı 1945 yıllardağı Ulu Otan soğuşu bolup esepteledi. Bol bizdin egemen elimizdin kala berdi burunğu odaktas respublikalar sebetler odağında müşe bolgan 15 odaktas respublikalarının tarihinde altın harpen jazılgan kezen bolup esepteledi. Екінші дүниежүзілік соғыс адамзат тарихында болмаған үлкен бағалауға жетпейтін, теңеуге жетпейтін сұрапыл соғыстардың бірі. Енді жылдар өткен сайын сол Ұлы Отан соғысында қатысып, біздің бүгінгідей бейбіт өмірімізге қаны менен, жаны менен патриоттық өзінің елге деген ыстық ықыласы менен мына сіздер мен біздердің осындай егемен елдің Қазақстан егемендігінің 10 жылдығында шат жадыман өмір сүруімізге осы күнді жақындатқан әкелген ардагерлеріміздің орны бөлек. Сондықтан тектен тек болмау керек мына біздің жеткеншек іні қарындастар бүгінгі залға қатысып отқан Қазақстан Республикасының президенті 7 мамыр күн Отан қорғаушылар күні деп атауы ол күннің мынау барлық жерде бүкіл бұрынғы одақтас республикалар мен қазіргі тәуелсіз мемлекеттер достастығының мемлекеттерінің атап өтетін мерекелейтін ұлы мерекесі 9 мамыр менен қабаттас тұспа тұс келуінің өзінде үлкен бір сабақтастық жатқан сияқты. Сондықтан бүгінгі мереке егемен еліміздің тәуелсіз еліміздің биыл 10 жылдығын мерекелейік деп жатырмыз. Қазақстанның тәуелсіздік алып, өз алдына отау шығып, өз алдына мемлекет болғанына биыл 10 жыл болып отыр. Қазір Қазақстан бұрынғыдай емес, өзінің әнұраны бар, елтаңбасы бар, өзінің туы бар, өзінің мемлекеттік шекарасы бар, өзінің енді бүгінгі мерекелеп отқан отан қорғаушылары бар, қорғаныс құралдары бар, әскері бар, егемен ел болып отыр. Сондықтан мына бәрлеріңізді бүгінгі залда отырған болашақ отан қорғаушылар, біздің жеткеншек інілеріміз, сіздерді бүгінгі отан қорғаушылар мерекесі менен аудан әкімшілігі атынан, аудан әкімі атынан, бүкіл ауданның еңбеккерлері жұртшылығы атынан, Жаңақорғанның 70 мың халқының атынан осы үлкен мерекемен құттықтауға алғыс айтыңыздар.